Оралдықтар әуе шоуын тамашалады. Шаһардағы аэроклуб 85 жылдық мерейтойына орай осындай айшықты шара ұйымдастырды. Түрлі әуе көліктері қатары шырылып, парашютшілер мемлекеттік туды желбіретті. Ардагер ұшқыш Павел Коннов 73 жаста, алайда әлі күнге планерді тізгіндеп жүр. Ол жалпы тәжірибесінде 10.000 сағаттан астам уақыт ұшқан екен. Ғұмырын әуе спортына арнаған ол планерін әзірге тапсырғысы да жоқ. Планерный в Казахстане мы остались одним. Қазақстанда планерлік станциясы бар жалғыз аэроклуб болып қалдық. Кеңестік кезеңде біраз болған еді. Бізден шыққан түлектер қарулы күштер қатарында қызмет атқарып жүр. Біз өзіміздің тәжірибеміздің арқасында әлі де білікті шәкірттер дайындап келеміз. Еліміздің батысындағы мұндай жалғыз ұйым алғашында ұшқыштар училищесіне курсанттарды дайындау базасы болды. Кейін соғыс жылдары тікелей майданға жауынгерлерді жаттықтырды. Ал одан соң планер станциясы мен парашютшілер мектебі ашылды. Мерейтойға арналған әуе шоуында парашютшілер ұшақтан секіріп шеберлігін көрсетті. Планер станциясына мемлекеттік қолдаудың болмауына байланысты жас өспірімдерді оқыту тоқтатылған. Тек ересектерге коммерциялық бағытта қолданылады. Ал парашютшілер мектебіне балалар 14 жастан бастап қабылданады. Қазір 20 шақты спортшы жаттығып жүр. Аптасына 3 рет сабақ болады. 2019 жылдан бері біз әрқайсымыз парашютпен 22 рет секірдік. Алғашында қорқыныш болғаны рас, алайда 10 шақты рет секірген соң әбден үйреніп кеттім. Бұл планердің басқа әуе көліктерінен ерекшелігі бұда ешқандай мотор жоқ. Оны өзге ұшақтар аспанға көтеріп, кейін әуеде қалдырып кетеді екен. Сонда бұл техника шамамен 2500 метрге дейін биіктікте қалқып жүре алады. Тарихы терең спорт ұйымында шешімін күтіп тұрған мәселелерді жоқ емес. Мәселен, техникалық базасы бүгінде жаңғыртуды талап етеді. Қазақстанда 15 шақты аэроклуб бар, ал елдің батысы бойынша тек Оралда ғана. Санаулы спорт ұйымдарына мемлекет тарапынан қолдау көрсетілсе, жас өспірімдерге парашютпен қоса планер тізгіндеуді үйретуге қолайлы жағдай болар еді, дейді мамандар. Еркебасы Мадияр, Болат Жарылғасов, Елдар Аюпов, Орал, Хабар 24.